Саламатсыздарбы окуучулар, 7-чи сынып алгебра китабынын 315-чи сынын чыгарабыз. Бизге биринчиде А нүктөсү, экинчиде Б нүктөсү, үчүнчүсү С нүктөсү берилипти, я. Осу нүктөлөрү Y=X3 функциясынын графигинде жатама дейт. Биз аны булай тексерсек болот. Эсептин номери жазылды. Y=X3 деген функция жазылды. Жана де биринчиси бизде А нүктөсүн сураган. Энди осу А нүктөсүн мен силерге тексерип көрсөтөмүн. Birinci turgan sanımız x bolsa, ikinci turgan sanımız y boladı. Endişe osu berilgen sandarda x ben y'nin oranına koyamız. Y teñ boladı. X'nin oranına biz -0.2'ni koyamız. Jäne de oğan 3 derece koyamız. -0.2'nin 3 derecesi -0.8 boladı. Sonduktan bu A nüktesi mına berilgen funksiyada jatadı degen söz. İkincisi bizde B nüktesi. B nüktesi bizde aralas bölçek retinde berilgen. -1.3 deyip. Men onu tura jay bölçekke aylandırıp jazayın. Minusun jazıp koyamın. 3 ben 1'de köbetilmiş. Oğan 1'de olsam 4. Yağını 3'de 4 bolat. Kelesi toje minusun jazıp koyam. 27 men 2'ni köbetim 54. 54'ke 10'de olsam 64. 27'den 64 bolat. Endi biz bunu da дәл жаңағындай тексереміз. Бірінші тұрған санымыз x, екінші тұрған санымыз y болады. Y тең болады. X-тің орнына біз -3-4-ті қоямыз. Және де оған 3 дәреже жазамыз, иә. Минус болады. 3-тің 3 дәрежесі 3-тің 2 дәрежесі 9, оның 3 дәрежесі 27 болады. 4-тің 2 дәрежесі 16, 3 дәрежесі 64 болады. Яғни біздің B нүктеміз де берілген функцияда жатады. Ал енді үшіншісі С нүктесін тексеретін болсақ, -2-ден 1 және де +8-ден 1 дейді. Бұны да дәл осылай тексереміз. Бірінші тұрған санымыз x, екінші тұрған санымыз y. Y тең болады. X-іміз бізде -2-де 1 және оның 3 дәрежесі. -1-дің 3 дәрежесі 1, 2-нің 3 дәрежесі 8. Бізде -8-де 1 шығу керек еді. Бірақ біздің есептің берілуінде +8-ден 1 деп берілген. Сондықтан бұл нүкте біздің берілген функцияда жатпайды. Жатпайды деп не осылай жазамыз. Осы өте жеңіл есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар.